лентасы қиыла салысымен ғимарат іші келушілерге лық толды. Сөйтіп осы күнді асыға күткен көпшілік керегін әп-сәтте сатып алуға кірісті. Мұнда әлемге әйгілі брендтерге таңдау көп. Ал тұтынушы көңілі қалаған тауарын қолма-қол ақшаға немесе несие рәсімдеу арқылы сатып алуына болады. Эвриканың ашылуына арнайы Астанадан келгендер де бар екен. Ақерке Шағайдолла Ақсукент ауылындағы сауда үйін елордамен салыстырып көрді. Айырмашылығы бар, баға жағынан да, қызмет жағынан да айырмашылықтары өте көп, айырмашылығы бар екен. Енді ризамыз, осындай біз жақта осылай ашылып жатыр. Келудегі мақсатым со, ініме сыйлық жасайын деген, туған күніне 18-ге толады. Сол үшін келіп отырмын, маған негізі өзім Астанада тұрамын, сол Астана қаласынан осы Эвриканың ашылуына бола келіп отырмыз. Ұлбосын Балабекова Эвриканың тұрақты тұтынушысы. Айтуынша үйіндегі тұрмыс техникаларының барлығын осы жерден сатып алған. Тауар сапасына тағар мінім жоқ дейді. Тек ескі ғимаратта бірқатар қиындықтар туындайтын деді. Ағынан жарылып, ал Эвриканы жаңа мекен жайға көшетінін естігенде алып ұшып осында жетіпті. Сообщение келді бізге, телефонға келіңіздер деп келді. Өте тамаша, товарлар өте керемет. Телефон алуға келдік өзіміз. Постоянно Эврика магазин тұтынушымыз, бастан товар алып тұрамыз, арзан, өте сапалы товар. Эврика бірінші кезекте тұтынушыға қолайлы жағдай жасауды көздейді. Тіпті келушілердің көңілінен шығу үшін бүгінгі салтанатты шарада сыйлықтар таратты. Тек сыйлық аламын деушілер ұйымдастырушылар тарапынан қойылған сұрақтарға дұрыс жауап беруі тиіс. Эврика сауда үйі мұнымен шектеліп қалмақ емес. У нас сегодняшний день получается. Ашылу салтанатына орай арнайы акция ұйымдастырудамыз. Яғни бүгінгі күннен бастап 5 iPhone 30-қа тігіледі. Оған біздің дүкеннен 20,000 теңгеге товар сатып алған әрбір адам қатыса алады. Акция бонустық карта жүйесімен өткізіледі. Тағы бір айтарым, тұтынушы тауарды қолма-қол сатып алса да, несиеге алса да айырмашылық жоқ. Автомат түрде акция қатысушы сатанады. Акция 16 мамырға дейін жалғасатын болады. Жеңімпаз электронды жүйе арқылы таңдалады. Ұтысқа ие болғандардың есімі Эвриканың әлеуметтік желілердегі ресми парақшасында жарияланады. Нұрсұлтан Тұрысбек, Мұрат Адинаев, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.